Короче, ей, не? А, бәсе. Жарық болып кетті далада, таң атып кетті. Неме бәле деп қоямын выжынап. Шыбындар маза бермеді ғой. Таң атқан үшін екен де бәсе. Ой, мә, сәл кішкене сусындап алмасам, че-то болмай жатыр. Мына суды іше салайықшы. О, жартысы іштім енді, жарайды. А, өзіммен бірге алып кете салайын бұны. Айтпақшы, бір осы қаладағы паркингтен бір әдемі көлік сатып алу керек еді, ема. Үйде бір автобустан басқа тым жоқ, бір әдемі көліктен сатып алу керек. Бір қоп-қоңыр болса, как обычно, или андай төбесі жабығы ма, или кабриолет па. Ой, кабриолет екен ғой, тілім келмей кетті ғой. Жарайды. А, міне, өзі жаяу барасақ та болар екен. Мен автобусым қайда кеткен түсінбедім. А, ойбу, есімнен тарс шығып кетті. О, 5 күн алдын нуб айдап кетті ғой оны. Мен бір қалаға срочно барып қайтайыншы, автобусым келіп тұр деп еді. Соған беріп жібергенім бәсе. Мына жер жоқ қой. А, неғымен кіреді екенбіз ғой. Енді жаяу жүріп кіреміз де, соған тығып қойған шығар. И нуб айдап кеткенде автобусты. Так, жарайды ол. Мә? 32 алмаз? 32 алмаз? Осындай машиналар. Төбесі жабық, бірақ нормальный машина арзиды негізі 32 алмазға. 128 алмазға мына кішкентай ақ машина. Е, не деген машина мынау? 64 алмазға мотоцикл. Жарайды негізі көк мотоцикл бір стак алмазға. И мынау да 64 алмаз екен. Болады негізі күшті. 96. О, менің ойымдағы машина тұр ғой мына жерде. Қандай керемет, а? Қоп-қоңыр деп едім. Қоп-қоңыр тұр как раз. Болды онда, менде ақша жетеді, бір 96. Сосын сап берейік, короче. Так, 64 и 64-ке 74 и содан кейін 78, в общем, тағы да 12-сін қосып жіберейік. А, болады. Көп болсын, аз болсын, а, кілтін алып алайық. И көп болсын, аз болсын сап қойдық. Қайтымы керек емес. Енді айтпақшыдай, мына жерде біреу бар ма? Ешкім жоқ. Шығып кету үшін де алмаз төлейді екенбіз ғой әлі. Бір алмаз дайындап қояйын онда. Әне, дайын. Енді от алдырып көрейік ал. О, өте зор. Жай бүйтіп, бүйтіп арт жағынан шығып кетейік, білдіртпей оған. Опа, кеттік, а. Главный ақшасын төледік қой. У, машина сатып алып кетіп аққансың ғой. Шығып кету үшін алмаз төлегенше қайта естіп шығып кеткен жақсы болды негізі. О, бір қаланы аралап қайтайық енді осы машинамен. Так. О, мына жақта магазин. И хай-тек домдар. И тоқташы. Мына магазинде тәтем бар. О, ассалаумағалейкум, көке. Че там, қалыңыз қалай? Сәлем бердік, не керек? Не керек болғанда маған бір торт алайыншы деп едім. Неше алмаз? А, болды, алды. Бір алмаз. Анаған сап қой. Жарайды, міне. Бір алмазыңызды осыған сап қойдық. Міне болды, мен торт алдым, алмазыңызды салдым. Жарайды, жақсы, сау болыңыз, көке. Сау бол, сау бол. Ойбай, осы кісі бола тұрады, даусы неме бәле. Ал кеттік ал, болғанымыз. Мына хай-тек домдай. Бір түрліші осы кішкентай ақша. Болмайды негізі, ана үйде тұрғаннан гөрі тұрмаған жақсы. Ең керемет осы үйді. Осы үйді сатып алсам ба деп жүрмін өзі. Өзім үйімнен жалығып кеттім десем де болады. Осы үйге көрейікші, бір кіріп көрейік ішіне. Опа, мынаны қарашы. Не деген су бұрқақ мынау, а? Өте әдемі жасалған үй. Тек бір жағы тек ақ блоктан салынған ба, неме бәле? Әшейін жарықтар, и арасында қара блок. Үш-ақ нәрседен салынған үй біртүрлі. И зато мына жерде күзетші бола тұрады. Күзетші бар болады. Так, қоя берші оны, кейін көреміз енді. Мә, не деген машина мынау, қоп-қоңыр. Тура менің ойымдағы машина болып шықты ғой. Багажын аша алар ма екенбіз? Так, ішіне сап қояйық, иә, торт пен суымызды. Багажға сап қояйық. Ал салдық, ал кеттік ендеше. Осылай қарай. Осы қалада деген өте үлкен үйлер өте көп екен. Неге екені белгісіз, миллионерлердің ауылы деп еді әйтеуір. И ақыры осы машинаға жеттік ау. Ну, автобусты айдап кеткеніне 5 күн болды ма? Енді қашан келер екен? Звондау керек еді сол нұпқа да ша. Ё-моё, айтпақшы деп звондап қояйықшы. Қай жерде звондайтын бар екен? А, анау бутик тұр ғой, иә, иә, иә. Соған кірейік. Ал осылай. И осылай. Мына жерге парковать ете саламыз. Парковка, парковка. Ал, қойып қойдық енді. Так, қай жағынан кіреміз бұны? А, осы жағынан да, типа да. Арт жағында тұр ғой. Тук. Тут. Тут. Алло. Алло, Нуб, бұл сен ба? Иә, иә, мен ғой, біле. Не ғой, Нуб, короче, қашан қайтатын болдың? Мә, сен көрмегенге бақандай 5 күн өтті ғой, ема. Жетіп барың ба қалаға өзі? Не, не жұмыс болып жатыр ол жақта? Мен де барайын ба деген секілді жұмыс табу керек еді маған да. Жұмыс болғанда ше, біле. Короче, маған өзіме жолға жұмыс таба алмай жүрмін ше. Сондықтан ауылға қайтсам ба деп жатырмын. Ауылға қайту, ауылда дым қызық жоқ негізі, білесің ба? Ауылға қайтсаң қайт, бірақ бақандай көрмегенге 5 күн өтті, жарайды. Қайтасың ғой да ауылға да. Иә, бір 10 күннен кейін ба келетін шығармын. О, жарайды. Жарайды, Нуб, онда жарайды. Сау бол, Нуб, тезірек кел бірақ. Иә, иә, балам, біле, 10 күннен кейін балам. Түк. Иә, дос. Еба. Нуб, нуб дегеніңді қатырады ше. Неге сөйлей алмайды сол? Әлі сақау сөйлейді. Біртүрлі артпен бүйтіп барайық. Так, қой онда үйге қайтайық біз. Қаланы да конца араладық па өзі? Миллионерлердің ауылы ғой айтпақшы. Қала деуге де келмейді, ауыл деуге де келмейді. Айтпақшыдай, мына жерде үлкен үйді қараңдаршы. Не деген үй мынау, а? Ебой. Типа бір миллионер, ең бай адамның осы жердегі сарай, салған сарайы болса керек. О, кештеп атқыпты ғой, тезірек қайтайық онда үйге. Осылай қарай ма еді жол өзі? Ё-моё, адасып қала жаздап аттық қой мына жерде дейтін. Осылай қарай барайық онда. Түп-түке. И солға, и оңға. Ема, сол мен оңның парқын ажырата алмай қалғансың ғой. Ал кеттік онда. Дәл қазір оңға бұрыламыз. О, түнгі қаламен келсең керемет екен, ә? Офигеть, офигеть. Тезірек үйге барайық онда. Келіп қалдық. Бургер Кингтен бургер алып жейікші ертең, ә? Ема, біраз болды бургер жемегелі да. Мына жаққа. О, үйіме машина сатып алып келіп жатырмын. Так, гаражға қоямыз ба? А, гараждың алдында тұра берсін. Осы жерге тұра берсін. Әне. Болды, дәл өйстіп тұра берсін. И үйге кірейік. Ал жуынып шайынып шықтық ал. Ұйықтайық ендеше. Ё-моё, екінші күн бүгін. Кеше машина сатып алып едік, бір көріп қояйын соны. Ешкім алып кетіп қалмады ма ұрлап. Короче, қарным ашып жатыр ғой, ема. Бірінші машинамды көрейін. Машинамды ұрлап алып кетіп қалмаса, главный. О, тұр, жақсы. Гаражға алып кіріп қоя салайыншы осыны. Ема, гараждың есігін ашайық. И кіргізейік. О, гараж өзі как раз машинаға сай екен да. И кілтін алып, торт пен суымды алып алайын, сатып алған. Бүгін бір торт жейікші, ема. Кеше сатып алып едім. Так, гараждың есігін жауып қоя салайық. Осылай қарай кіре салайық, осылайынан. Осы жақпен енді не істейміз енді? Енді торт жейміз. Отырып аламыз. И мына тарелка керек емес. Оның орнына мынаны тортты қойып алайық. Ема, тарелканы берші, әке. Аха, болды. Ал торт қандай екен дәмі? О, дәмдісін ай торттың. Ема, қалғанын ертең жеймін, осы жерде тұра берсін, ема. Судан ішіп алайық. О, су да өте керемет, мә. Холодильникке салып қояйық, мұздай тұрсын осы су. Так. И мына тарелканы ертең жуа саламыз енді. Осы тарелканы ертең жуамыз. Тұра берсін столдың үстінде. Әлде мусорға сап тастай салайық. Мусорға сала салайық и болды. Енді бүгін не істесек болады, мысалы, енді. Нубты күтіп жүргеніме 4-6 күн болды. Ол әлі келген жоқ. Сағат 4 болды, иә? Аха, почтаға ештеңе келген жоқ. Жарайды, істейтін дым нәрсе жоқ. Обедкіні ұйқыны жалғастырайық онда. Обедте де ұйықтайтыным бар мен. Осылай бара салған дұрыс. Кухняны кесіп өтпей. И ұйықтайық онда. Обедте ұйықтаған дұрыс.